Түркістан облысында жаңа әкім бұл қызметке мемлекет басшысының жарлығымен Дархан Амангелдіұлы Сатыбалды тағайындалды. Ол еліміздің Өзбекстан Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі лауазымынан босатылды. Дархан Сатыбалды 1974 жылы Сарағаш ауданының Абай ауылында дүниеге келген. Премьер-министр кеңсесі бөлім меңгерушісінің орынбасары, Шымкент қаласының әкімі, Оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары, сенат депутаты болып қызмет етті. Ал 2019 жылдың орызында Өзбекстанға елші болып кетті. Түркістан өңірін 2019 жылдың ақпаннан бері басқарған Өмірзақ Шөкеев мемлекет басшысының жарлығымен қызметінен босатылды. Бұған дейін оның отставкаға кетуге өтініш бергені туралы хабарлаған едік. 13 шілдеде сот Кентау қаласының бұрынғы әкімі Дәурен Махажановты паралған үшін кінәлі деп танып, 10 жылға бас бостандығынан айырған еді. Ал маусымда елордада өткен брифингте Өмірзақ Шөкеев Кентау әкімінің кінәсі сотта дәлелденсе, отставкаға кетуге өтініш беретінін айтқан болатын.